Партия сайлау алдындағы бағдарламаның арқасында көптеген мемлекеттік бағдарлама жасалған. Сол енді атап өтсек, ол көп балалы отбасыларға көмек көрсету, оларды тұрғын үймен қамтамасыз ету және денсаулық сақтау, білім беру салаларда біраз бағдарламалар, ауылды жаңарту, инфраструктуралар да жөндеу, сол біраз мемлекет бағдарламалар жасалған, қоғамда кездесетін мәселелер шешу жөнінде жергілікті осы партия мүшелері атқарып, сол мәселелерді шешуге тырысуға тиіс. Ауыл тұрғыны болғасын, осы бізді ауыл тұрғындарын көп мәселе, осы бұл міне жол мәселесі көбіне нетеді. Сол біздің аудан бойынша міне жол жөндеу жасалып жатыр. Соның енді сапасын тексеріп, қарап, мынау жол жөндеу жүргізіп жатқан тексеріп, аудандық комиссия, партия комиссия мүшелерін соған ұйымдастырып, партия мүшелері, мен өзім міне Нұр Отан партияның фракциясының мүшесі болғасын, әрбір мүшесі осы өз орнында халықпен көзбе-көз сөйлесіп, күнде осы жұмыс орнында болғасын, несі бүкіл мемлекеттің бағдарламаларын түсіндіріп, жергілікті мәселелерді бәрін ашық көтеріп, әңгімелесіп, сондай міне сондай жұмыс жасау керек. Сонда партияға да халықтың сенімі зор болады деп ойлаймын. Жұмыспен қамтамасыз ету, ауылда тұрған болғасын міне мал ұстаған шөп жем қамтамасыз ету, уақытымен жалақы, кейбір шаруашылықтар болады, уақытымен жалақысын төлемей жатыр. Сонымен мен енді өзім әріптестермен ауданда сөйлесіп, енді қандай неге ондай жағдайлар туындап жатыр, не деп сол бүкіл жергілікті бүкіл сұрақтарды соны шешуге тырысып жатырмын, тырысамыз. Менің ойымша ол мүшелер көптен жай партиямен қарым қатынасы үзілген, ешқандай жұмыс жасамай, қатардың жай тізімінде ғана тұрған біріншіден. Екіншіден, Нұрсұлтан Назарбаев айтқан, біздің қатарымызда кейбір мүшелер бар, өз ойын ғана нетіп, партия арқасында бір алдына қойған сол чиновник болсын, қызмет несін нетіп, вот соларды, солардан біз партияның қатарын тазарту керекпіз. Қоғамға осы пайда жасаймын, әрбір жұмыс орында осы бүкіл халыққа жақсылық жасап, сондай жұмыстар, сондай алдыңға мынау мәселелерден қорықпай, қиыншылықтан қорықпай, ашық халықпен сөйлесіп, бірге шешім тауып, алда жүрген қоғамдағы қазіргі күнде бір осы орысша айтқанда лидерлер болды ғой, соларды қатарымызға тартуға сондай тапсырма беріп жатыр. Сол мен ойлаймын дұрыс деп, бүкіл осы бағдарламаларды орындау, айтқан сөзді тұру, халыққа көмек көрсету. Міне енді біз сайлау алдында платформа дейміз де ғой, бағдарлама жасағанбыз, соны орындау, қоғамда партия кір келтірмей, әрбір партия мүшесі әрбір өз орында таза адал қызмет етіп, солай деп ойлаймын. Жергілікті туындаған мәселелерді тырысуға шешуге тырысамыз. Ол үшін міне шын айтқанда міне өз басқарып жүрген ұжымда да халықпен сөйлесіп, қандай қалай ойлайды, қандай неге бұл қиыншылықтар туып жатыр, қалай нетеміз деп, ол үшін мен өзім өз қарапайым өзім мынау совет ветеранов ауылымызда бізде бар, солармен ақылдасып
жастардың нелерін мәселелерін шешуге, қандай ауылға қандай мәселе бар, міне су мәселесі ме, жол мәселесі ме, ақылдасып бәрін шешуге, сонда бірлік болған жерде тірлік болады деу ғой. Сол енді бірлікке қызмет етуге тырысып жүрміз. Партия қасында жемқорлық қарсы комиссия құрылған, соның төрағасы боламын. Сол енді жылдың басынан бастап біз жоспар қойып қоямыз өзімізге. Квартал сайын заседание өткіземіз, комиссияның отырысын өткіземіз. Сонда неткенде біз енді агентство мемлекет қызметкерлер бар, біздің мынау сондай істерді қарап нететін неміз жоқ, бірақ та қандай осы біздің қоғамымызда, біздің өмірде осы жемқорлыққа, сыбайласқа қандай нелер әкелет, жағдай әкелет, вот соларды қарастырып, ол заседание нелерде біз осы мемлекеттік қызметкерлерді шақыртып, олар қандай жұмыс, алдын ала қандай жұмыс жасайды, рекомендация жасаймыз. Сосын этот қарастырып, бүкіл жағдайларды аудан бойынша, міне білім саласында болсын, или мынау денсаулық сақтау саласында онда информацияны алып қарастырып, бүкіл комиссия бойымен қандай жұмыстар жасалып жатыр, қандай соны сол салаға рекомендация жасаймыз, қай жаққа назар аудару керек.